70 мың теңге айыппұл салынды. Оңтүстік шығыстағы көпқабатты үйлердің бірінде лифт сындырған контролер табылып жауапқа тартылады. Жақында әлеуметтік желілерде әйел адамның жедел сатыдағы орынсыз қылығы тараған болатын. Сипаттамаға сәйкес әйел адам коммуналдық қызметтердің бірінің бақылаушысы болып табылады. Және Әшімов көшесі 24 мекен жайындағы үйде цифрлық мәлімет алу бойынша өзінің лауазымдық міндеттерін орындады. Алдымен ол лифт жабылмау үшін сөмкені жедел саты есіктерінің арасына қойып өзі кетіп қалды. Есік түбінде жабылды. Оның әрекетін қауіпсіздік камерасы түсіріп жатқанын білмеген. Жүктерін алу үшін аяғымен жедел саты есігін тепкілей бастады. Бақылаушының әрекеті лифттің бұзылуына әкелді деп жазды панель центр шағын ауданының пик өкілі. Полиция департаменті оңтүстік шығыс полиция бөлімінің қызметкерлерімен тәртіп бұзушы анықталғанын хабарлады. Бұзақылық жасаған үшін әйелге 70 000 теңге көлемінде айыппұл салынады, немесе 15 тәулікке дейін қамауға алынады.